бір су адамды жоқырда деп өткелдердік тәпәккүр, тоғыры тәпәккүр қадыш бұ асман зімін, өзіміздің чесімі, бәдіне. Бұл ады тәпәккүр қадыш Аллах Субханадаға болған иманымызды жүксәлтіш, күшейтіш. Бұныңға әсі қошқан болса, үстімізге келіп атқан мұсибетлерімі ақырды біраз тілға алдамасаң. Әр қыл мұсибет, бала, қаза, мұшындақ, қар күнге қап қылешіміз. Бұл мүмінім ұшу бүген ке сүр нәхілдікі бір айет әқиқатын инсанын ойландырды. Мұшу үстімізге келген әр қанда бір үммет, әр қанда бір милет, бешіғе келген шу пағажи әлі әқыды мұ, тұғыр тәпәккүр қылып, оның бір яқшы бір диагноз қоянмасы, яны хата алышып кетей ордаған кеп кенімді. Мәселен, шу айетті, وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِينَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ. Мүші айетті мүсілінің ағылығын аңылған болсақ, тәрджімісін татыпан мәселе. Әмді бұл айет кәрименің мәзмуны ілгірі бір шәһәр өтті. Бұл шәһәрінің халқы найты хатыры жәмді, найты мол байлықы егейді. Үзімізге сәсақы мәселен көлшіне. Мұхинда шәһәрді ұладың өзі Аллахның нитмәтлеріні тұнымеді, оныңы танды, шының өлән тәшәккүрді етмәпті ұлаға ажлық вә düşmənнің қоқыдыған бір мұсибетті ұлағының үргігі сәп қойдық. Ұла әм ачачылықты қып нитмітімі құлдың чекетті, күчікінді düşmənді қоқап ешетқа үргі пөк-пөк халат күчіп қалды дейді. Әмді біздің ке вәтініміз бұл мол байлық болған бір вәтін әмді. Халқымыз ке бұл жинабы Аллах Таала ойлымыға еді, нұрғын байлықларын ата қылды, нұрғын нитмәтлерін ата қылды. Әмді мұшы нитмәтлерінің өзге бізмі ена тәшәккүр қылғанлар бұлышы ба, шүкір қыламығанлар бұл, бұзып чашқанларды бұл, йоқты қыламайды. Әмді Аллах әззі вәжәлі бұл біздерінің қолымыздың нитмәтлерін таты беріп, таты беріп. Кімді арқылы таты барды? Өзі пірішті әкіп таты бармайды оны. Сәбәп қып қойды. Залымға сәбәп қылды. Өзіміз қатарлық. Өзіміз сәбәпші олдық. Асилік қылдық. Шүкіраны ада қылмадық. Оның хақиятын, бұның хақиятын еліштіріп салдық. Яке нитмет ауған сірі Аллаға қызметті көп қылмай, нәпсімізге қызметті жек қылдық. Мәлім үліктің үзіміздің көрлікі кештетмей, нәпсіміздің көрлікі кештеттік. Мұхында әхваллардың сәбәп өлен, Аллах Таала азап үвәтішке қадыр. Шуңа бұнда әхвалын бәнділәнің өзі ісіянының сәбөләмір рискісі бәрекеті кәмік көті тұдайды. Әнді қанда қылыш керек десе, өзгәртіш керек. Чүнкі Рамазан өзгіріш ей бұл. Әнді ауғанды күн үзіміз өзгәртіш керек. Инна Аллах ла юғайру ма би қаумин, хатта юғайру ма би анфусихим. Мені Аллах Құран ұчық дәппәді ғой, бұрымы бір шәр өткен, найт қатыр жәмді, кен қоқыншыға қалды дейді. Әмді қазіргі заманда Аллах, әміміз айында нұрғын инсанларымыз дегі әдәмбай әгімі кәмі яшайды қалды ба, мәсәл, үркі дәк көдік күні тұрып атқан, азыр қадар. Әдәмбай әгімі кәмі яшайды қалды ба, ал қоқыншы баласы қағалла шо. Бұнда әхваллардың өзімі Аллахдың кәлген бір ұқыбет, үзіміздің қысаған жинайтымыздың ке сәбәпчілік өлен. Шо сәбәптін бұның үзді, бұның кені ішкенде тәкірарланмасы үшін бұл тарихымызды ұнытмасықымыз лазым. Үзіміздің бұл тарихыны, әргіз ұнытмасықымыз, бұның кені әулатлыға, жемиетке, үзіміздің бұл тарих кәчміш ішлеріміздің үзді сөздеп тұршымыз лазым. Иншаллах, бұл өз нәсихәтлердің әң яқшы шәкілді пайдылынып, хайатымызға, тәтбиқлап, менашқа, мұясар қылсын әмімізді. Хақиқатан, әр бір ішімізді ойынышымыз керек, тәпәккүр қылшымыз керек, нәдің кетіп қалдық, нәді тұғыр қыламадық әжіпа, чүнке бешімізгі келіп атқан нәсі, бекадың бекә бұл қалмайды, оның ғылыған хадис айетлерді сөйліп тұрды. Үзіміз оңшалмаға ше, үзіміз Раббіміздің нұсіретіге, жәрдіміге лайық бір шәқсиет болмаған мүддетше, бұл ғалбіміз, біз арзу қылған о күзел күнләмі келіші бағансыр тәсіліші деген кеп. Үмітсізләнместін өзіміздің хаталықыны тұңыған шекілді тұғырлап маңады сақылам Раббіміз, иншаллах. О нұсіретіміз, о ғалбілі патиқынды кәлгісі.